Бүгүнен бастап Казакстандан көлүк пен көмүр чыгарууга уақытша тыйым салынды. Күчүнө енген шектүү чарасы келер жылдын акпан айына дейин созулат. Бул чечим өткөн кыстагыдай катты отун тапшылыгын болдурмоо үчүн кабылданып отур. Индустрия жана инфрақұрылымдык даму министрлигинин маалыметинче, жылтуу маусымы алдында шекаралас облыстар менен көрші елдерге экспорттоо фактылары аныкталган. Сол себепті осындай шара колго алыныпты. Жамбыл облысынан былтыр быйыл 1 миллион 128 мың тонна көмір шығарылған. Оның мысалы 1 миллионнан асасы мысалы темір жол көлігімен шығарылса, қалған 23 мың тоннасы автокөлікпен шығарылған. Сол фактілердің бәрі біз жағана ведомствоаралық комиссияға жібердік. Сол кезде талқылаудан өтті. Сол талқылаудың нәтижесі бойынша олар оң баға берді. Яғни оны осында фактілер болса, шектеу қажеттілігін көрсетті.